Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз үй жағдайында балмұздақ дайындайтын боламыз. Барлығымызға белгілі, балмұздақта жаз мезгілінде балдарымыз өте сүйіп жейді, сондықтан ешқандай қоспасыз, ешқандай бояусыз үй жағдайында қайта пайдалы бананнан жасалатын балмұздақты дайындап үйренетін боламыз. Ол үшін алдын ала бананымызды мұздатқышқа 2-3 сағат қатырып қоямыз, дәл осылай. Мұздатқышта қатырылған банандарымыздың қабығын жақсылап аршып аламыз. Байқаңыздар, қабығының қалдығы қалып қоймасын, себебі миксерлеген кезде білінбейді, бірақ дәмінен қышқыл дәм шығып тұруы мүмкін. Миксерге дәл осындай майдалап бөліктерге бөліп аламыз. Себебі бананымыз мұздатылған күйінде қатты, оңайлықпен миксерленбеуі мүмкін. Сондықтан майда бөліктерге бөлген дұрыс болады. Міне миксердің көмегімен 2-3 минут аралығында жақсылап миксерлеп аламыз. Түрі дәл балмұздақтың күйінде келеді, қоймалжың түрге. Міне біздің бананнан жасалған балмұздағымыз дайын болды. Балмұздағымызды арнайы ыдыстарға салып, балаларыңызға ұсына берсеңіздер болады. Және де бұл балмұздақты ПП диетада жүрген қыздарда қорықпай жей берсе болады, себебі құрамында қоспа жоқ, тәтті жоқ, бояғыштар жоқ, тек қана пайдалы. Балмұздақтың бетін өзіңіздің қалауыңыз бойынша шоколадпен немесе жеміс жидектермен әсемдесеңіздер болады. Міне біздің үй жағдайында бананнан жасаған балмұздағымыз дайын болды. Әрі пайдалы, әрі дәмді балмұздақты сіздер жасап көрсеңіз болады. Және де қазақша контентті қолдап, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға көп рахмет.